Айтқанда, асық арнаға кел. Мен бүгін асық ойнауды шештім. Мен ол асықпен ініме бардым. Мен оған: «Сен асық ойнайсың ба?» – деп айттым. Ол ойланбастан: «Иә», – деді. Біз асық ойнауға кірісіп кеттік. Мен аттым, тимеді. Диас қатты күлді. Диас атты, тиді. Аяқ астынан кенеттен тиіп кетті. Диас өте қуанды. Маған ұнамады. Мен орнымнан тұрдым да, Диастың бетінен бір ұрдым. Диасқа ұнамады. Диас мені бір ұрды. Екеуміз төбелесті бастап кеттік. Мен расенган жасадым. Ол қатты құлады. Ол орнынан тұрды да, чидори жасады. Ол маған қатты тиді. Маған ұнамады, сондықтан мен өзімнің каратистский мұртымды тағып алдым. Мен оны қылғындыра бастадым. Оның басына бір ұрып, бір тептім. Мен чемпионмын. Таста мұрт. Ойбай, ойнап айтам.